Армысыздар, сіздермен бірге диасораз. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар атышулы істер. Қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы. Біздің бағдарламада. Ішкі істер министрлігінің күрделі операциясы. Қазақстанда жасырылған қауіпті қылмыскерлер құрықталды. Оралдағы криминалды оқиға. Қылмыстық топ студенттен 500 000 теңге талап еткен. Сосынның орнына ішімдік. Уақытша ұстау изоляторының қызметкерлері таң қалмайтын болды. Кісі өлтіргендер, қылмыскерлер мен алаяқтар. Еліміздің ішкі істер министрлігі қауіпті қылмыскерлерді құрықтады. Олардың барлығы да еліміздің аумағында жасырынып жүрген көрші мемлекеттердің азаматтары. Мәселен, өткен жылдың сәуір айында Самарада досын өлтірген 39 жастағы Тәжікстан азаматы Түркістан облысында ұсталды. Ресей Федерациясының ішкі істер министрлігі оған іздеу жариялаған болатын. Одан өзге, Алматыда өгей қызын зорлаған 47 жастағы түрік азаматы Бішкекте ұсталды. Ал Алматы облысында Өзбекстан азаматы қолға түсті. Ол 2 жыл бойы көпқабатты үйлерді жөндеуге қатысты құжаттарды бұрмалап, 180 миллион сумнан астам пайда тапқан. Ер адам 2023 жылдан бері іздеуде болды. Қабылданған шаралар нәтижесінде ішкі істер министрлігі қызметкерлерімен іздеуде жүрген 1495 қылмыскерді ұсталып, мыңнан астам хабар ошарсыз кеткен азаматтардың жүрген жерлері анықталды. Сондай-ақ еліміздің аумағында шет елдерде іздеуде жүрген 642 қылмыскерлер ұсталды. Өзгеде жаңалықтар, Қазақстанның үш облысында қылмыстық топ әрекет еткен. Олар негізінен ақша бопсалаумен айналысқан. Атап айтқанда, Оралда жергілікті жастар қылмыстық топ құрып, өздерін тәртіп сақшысы ретінде таныстырған. Осылайша студенттен 500 000 теңге талап етіпті. Ал Шымкентте 2 жігіт ұйымдасқан қылмыстық топ құрған. Олар қоған лоққымен бопсалау арқылы қала тұрғынынан 1 000 000 теңге бопсалаған. Ақтөбеде ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес бөлінісінің қызметкерлері 1 000 000 теңгемен Субару автокөлігін алу кезінде қылмыстық топтың мүшесін ұстады. Ол өзінің үш сыбайласымен ғимарат жертөлесінде жәбірленушіге моральдық және физикалық қысым көрсетіп, 8 000 000 теңге бопсалаған. Сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Бопсалау фактілерін анықтау және олардың алдын алу жұмыстары жалғасуда. Гарнирге макарон, ал котлеттердің орнына 4 телефон. Өскеменде бірнеше сотталушы түскі ассыз қалды. Анығын айтқанда, азық-түлік салынған ыдыс тергеу изолятор қызметкерлерінің күдігіне ілінді. Белгілі болғандай, тыйым салынған заттар салынған сәлемдеме екені анықталды. Барлығын тексеріп, кім әкелді мынаны? Ана. Бұл Рома деген бір бала. Міне, мынаның ішінде спирт. Ішінде толи коньяк, толи вино бірдеме. Ал мына бөтелкелерде газдалған сусынның орнына ішімдік құйған. Әйелі сотталушыға осындай тосын сый дайындапты. Шығыс Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаменті апта сайын осы сынды тосын пакеттер келетінін айтады. Тыйым салынған затты әкелуші де жауапқа тартылатынын еске салды. Үйді биік дуалмен қоршап, тыйым салынған өсімдік өсірген. Атырау облысының 64 жастағы тұрғынының ауласынан көкөніс бақшасының орнынан қара сора плантациясы табылды. Полиция 47 түп марихуананы санап шықты. Қазіргі уақытта күдіктіге қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Басқа мәліметтер тергеу мүддесі үшін жария етілмейді. Қара сора шарасы аясында Атырау полицейлері 58 есірткі қылмысының жолын кесті. Бір жыл бойы есірткі тасымалдаушы боп жұмыс істеп, кейіннен қашып кеткен. Полицейлер халықаралық іздеуде жүрген 42 жастағы Павлодар облысының тұрғынын қолға түсірді. Ақпан айында ол есірткі орамаларымен ұсталды. Ұсталғаннан кейін әйел жазадан құтылуға тырысып, жазбаша міндеттемеге қарамастан қашып кеткен. Оған сырттай қамауға алу тағайындалды. Бұл іске қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды. Түркістан облысы тұрғынынан 400 дана трамадол таблеткасы табылды. Ол үйінде психотроптық затты заңсыз сақтаған. Полиция оқиғаның барлық мән-жайын анықтап жатыр. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Осымен жаңалықтар легі тәмам. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.